Биыл жыл басынан бері 10 ай ішінде елімізде Ақбұлақ бизнестің жол картасы, жұмыспен қамту, тұрғын үй құрылысы, агробизнес сынды мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру кезінде 264 жемқорлық фактісі тіркелген. Салдарынан ел қазынасына 6 миллиард теңге залал келген. Мұндай заңбұзушылық жиі болады. Жемқорлық жайы Астанада халықаралық конференцияда талқыланды. Онда бізден бөлек ақш, Түркия, Чехия, Индонезия сынды 11 алыс жақын шетелдің мамандары бас қосып, өз елдеріндегі жемқорлықпен күрестің жаңа тәсілдерін түсіндірді. Өйткені жауыр болған жемқорлық барша елдің бас қатырар ортақ мәселесі. Сарапшылардың айтуынша, өзгені былай қойғанда күрмеулі мәселенің түйінін шешуге тікелей жауапты орган өкілдері де пара алып, жемқорлыққа жиі жол береді. Статистиканы сөйлетсек, біздің елде жыл басынан 26 қаржы полицейі заң бұзушылыққа жол берген. Жемқорлыққа жол беріп заң бұзған қызметкерлер тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Керек жағдайда оларға сөгіс, сонан соң қатаң сөгіс жарияланады. Әскери шені төмендетіледі. Кейбірі қызметінен аластатылса, енді бірі бас бостандығынан айырылады. Енді пара алған азаматтарға айыппұл көлемін 10 есеге ұлғайтуды ұсындық. Заңнамаға өзгерістер енгізу өтініші парламент талқылауында жатыр.